жоғарғы оқу орындарында білім беру сапасы артқанда ақылы оқу бағасы да өсет. Сол себепті оқу ақысын 30%-дан 100%-ға дейін жабатын мемлекеттен қосымша грант бөлінбек. Президент жолдауында айтылған өзекті мәселелердің бірі осы. Бұл ретте әріптесім Фариза Мұсағызы бізбен тікелей байланысқа шығып тақырып төңірегінде. Сарапшымен тілдеспек. Фариза, қайырлы күн, сөз өзіңде. Рахмет, Ағырке. Жолдауда білім беруге қатысты бірқатар өзекті мәселелер айтылды. Соның бірі енді мектеп бітірушілеріне жеңілдетілген несие берілмек 2-3%-бен. Бұл ретте менің жанымда еліміздегі алдыңғы қатардағы университеттерде 40 жылдан бері ұстаздық етіп келе жатқан профессор Раиса Қабиқызы тұр. Сәлеметсіз бе? Сіз жолдауды тыңдадыңыз, солай ғой. Пікіріңіз қандай осы білім беру саласына қатысты жастарды қолдау бойынша, ойыңызды айтып өтсеңіз? Жақсы, рахмет. Жаңа ғана жолдауды тыңдадық. Бұл біздің президентіміз Қасым Жомарт Тоқаев айтқан үндеуде. Мына білім саласында, маман дайындау саласында шешілмей жатқан күрделі мәселелерге шешім берілді. Ол жаңағы айтқаныңыз несие туралы. Бұл бұрынғы кезекте де бұл технологияны білім саласында қолданған. Біздің қоғам дайын болмады да, оны енгіземадық. Ал қазір енді қоғамның мына деңгейі өсті, оны қолдануға болады. Ол шетел білім саласында дамыған технологиялар, сондықтан ойлаймын бұл бір негізгі білім саласындағы мәселені шешеді деп. Неге десеңіз, мына маман дайындау саласында екі күрделі мәселе бар. Ол мына мектепті бітіріп жатқан бала өзінің талабына қарай, өзінің біліміне қарай мамандықты таңдау керек. Соған біздің үкіметте осындай шара жасалса, егер ол персонализированный дейді, грант алса, ол нақты маман болып дайындалады. Жақсы. Енді президентіміз тағы осы жастарды қолдау бойынша өзекті мәселеге тоқталды. Ол келер жылдан 100 мың жас жұмыспен қамтылады деді. Ол үшін 2,5%-дық жылдық өсім осындай болатын несие беріліп, олар кәсіпкерлікпен айналысуға мүмкіндік беріледі деді. Сіз енді университетте студенттерді оқытас, алдыңғы болашақта олардың жұмыспен қамтылуына көңіл бөлесіз бе? Ол бүгінгі мына шешімді университеттердің бәрі мұғалымға дейін, мен ойлаймын, өте биікте қолдады. Неге десеңіз, біз оқытуған емес, ол маман боп, дамып, мына өзіміздің мемлекетте маман боп қалуға тұрсамыз. Көбінесе бұл мәселе шешілмей жатқан мәселе болған. Көп жастар қазір шетелге кетіп қалады. Оларға мына жүрде мүмкіндік жасау керек. Өзінің бизнесін жасауға, өзіміздің мемлекетте орнын табуға. Мана несие сол мәселені шешет деп ойлаймын. Раиса Қабиқызы, түсінікті пікіріңізге рахмет, еңбегіңізге сәттілік тілейміз. Өзге де осы жолдауға қатысты тақырыптарды менің әріптестерім айта жатар. Студия, менде осы.